Алматыда ондаған жұмысшы наразылық шарасына шықты. Олар бір жыл бойы өздері жұмыс істеген серіктестіктен заңды жалақыларын ала алмай жүр. Ал компания басшылығы әне міне береміз деп халықты құрғақ уәдемен алдап келеді. Алмас Сәдуақас ашынған жұмысшылармен кездесіп қайтты. Сәрсенғазы Ерікбаев жарты жыл бойы өзіне қарыз компаниядан ақшасын даулап келеді. Көпір құрылысында 6 ай уақыт жөнінде тиісті құжаттары бар. Істеген қағазым да бар. Міне Шымбұлақ 25-те, міне декабрь, январ несінде істеген қағазым да бар. Мен ешқандай нем жоқ. Міне 3 айдың зарплата міне списокке. Қанша қарыз сізге олар? Маған 100 мың қарыз. 100 мың ба? 245 деген не ол? 245 болғанда декабрьді кім берген, 2 айдық қалып тұр. 100 мың деген сіз берген жоқ. Иә. Сонда қанша уақыт тегістедіңіз сіз? Мен енді 3 ай істедім ғой. Иә. Бәрімізде бар кредит. Оны немен төлейміз? Ақша күтеміз, ақша әне міне деп әлі жүр. Әне міне ертең бүгін келесі айда деп міне бір жылға түсіріп тастады. Компания басшылығы бұл жұмысшыларға күзде қарыздарын өтейміз деп уәде берген, бірақ бүгін ертең деп әлі күнге дейін көк тиынды төлемепті. Олармен кездесуден қашат, серіктестіктің Алматы мен Алматы облысында құрылыс нысандары бар. Мысалы, Алматыдағы Рысқұлов көшесінде салынып жатқан жол айырығының құрылысы тоқтап тұр. Мына көпір, Петробарскілді көпір тоқтап қалды ғой. Осы көпірді неге тоқтап тұрған, жұмысшылар неге істемей жатқан, жалақысын ала алмай жатыр. Соны Сағынтаев мырзаның құлағына жеткізу керек. Үкімет осыған кішкене қарап, тексеріп барлығын. Кім жұмыс істемей жатыр, зарплаттарын алмағандарын зарплаттарын бергізіп, фирманы жауып тастау керек. Басқа фирмаға беру керек жұмысты. Жұмысшылардың арыз шағымдары бойынша Алматы облыстық прокуратурасы арнайы тексеріс жүргізген. Нәтижесінде компанияның қызметкерлері алдында 142 миллион теңгеден астам қарыз бар екені анықталды. 3 айдан ары қарай уже әрине ол жерде егер оның еңбекақысын өзінің жеке басына пайдаланған жағдай дәлелденсе, онда оған уже қылмыстық іс қозғауға да болады. 152 бап бойынша. Қай кодекс? Қылмыстық кодекс. 152. Ал біздің қарастыратымыз әкімшілік кодекс бойынша 87 бап, ол жерде айыппұл қарастырылған жұмыс берушіге. Ал компания басшылығынан сұхбат алу мүмкін болмады. Кеңселеріне тығылып алып есікті ашпайды. Көпір құрылысына маманданған бұл компания жалпы 400-ден астам жұмысшының жалақысын толық бермеген. Шыдамы таусылған халық бұл мәселеде әділдік орнамайынша наразылық шарасын жалғастыра бермек. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы.